Барлықтарыңызға сәлем. Менің аты жөнім Масутова Аружан Рашидқызы. Есімім ғана емес, өмірге, оқу білімге деген көз қарасым да ерекше. Мен номер 5 мектебінің 6 Б сыныбында оқимын. Алға ұмтылу, әр қадамнан сабақ алу, нәтижеге жетпегенше тоқтамау — бұл менің жетістігімнің алгоритмі. Осы уақытқа дейін қалалық, облыстық, республикалық сайыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болдым. Мен мектебімнің мақтанышымын, оқу озатымын, өнерден де құралақан емеспін. Бала кезімнен би үйірмесіне қатысып, көптеген жетістіктерге қол жеткіздім. Құлақтан кіріп бойды алар, әсем ән мен тәтті күй, жүрекке түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй деп Абай атамыз жырлағандай, 6 жасымнан вокал үйірмесіне қатысып, көптеген жетістіктерге жеттім. Елімде тыныш, жерімде тыныш, бейбіт күн әні шырқалсын. Бақытты елім, жақұтты жерім, тәубеден сені сақтасын. Елім бекем буған елім, бақ дәулетке тұнған елім, құтты болсын, құтты болсын, жаңа жылым, туған елім. Қазақтың қара домбырасын сүйіп тыңдағандықтан, биыл домбыра үйірмесіне баруды шештім. Тамашалаңыздар. Кітап — алтын қазына демекші, бос уақытымда кітап оқығанды жақсы көремін. Ғана ән айтып қоймай, үйдегі екі сіңілімді де ән айтуға баулимын. Таяуда ғана отбасымен ән шырқайық байқауына қатысып, жүлделі орынға ие болдым. Мектептен ән алған, қанат қаққан қырандар, бұл мектептен ән алған, елін сүйген ұландар. Небәрі 11 жаста болсам да, 30 диплом, 5 медаль, 1 кубок иегерімін. Мамыр айында үздіктер шеруінде шығармашыл тұлға номинациясы